Ақбас досым: «Ей, бауырым, адамдарды бірдеңе басып қалған ба, үнемі асығып жүреді». Қарабас досым: «Иә, өткенде біреуі жүгіріп келе жатып, телефонға қарап, ағашқа соғылып кетті. Мен тіпті бананымды түсіріп ала жаздадым». Ақбас досым: «Оларға бізден үлгі алу керек. Отыру, жеу, тағы жеу. Өмірдің мәні қарапайым». Қарабас досым: «Дұрыс айтасың. Ал адамдар болса, диета ұстайды. Банан жеп, тағы банан жеп жүрсе, әдем болып кетеді ғой». Ақбас досым: «Айтпа. Бір әйел маған қарап тұрып, 'Қандай сүйкімді' дейді. Мен ойланып қалдым. Мен сүйкімді болсам, онда күйеуім көргенде не дер екен?» Қарабас досым: «Менің есімде, бір бала бізге банан берді де, өзі қасына отырды. Мен оған қарадым: 'Жігіт, сен біздің тайпаға қосылғың келе ме?' деп». Ақбас досым: «Ол не деді?» Қарабас досым: «Мама, ол маған жымиды деп қашып кетті. Ешқандай шыдам жоқ оларда». Ақбас досым: «Адамдар қызық. Бірақ жақсысы, бізге тамақ тасиды, өздері ақ төлейді». Қарабас досым: «Иә, бізге сервис, оларға стресс. Әділ бөлінген сияқты». Еңбекті бағалаушы достар, осында тіркеліп, лайк басып, қолдап жіберіңдер.